Іле Алатау ұлттық парк аумағынан шыққан өрт әлі сөнген жоқ. Бұл туралы Алматы қалалық төтенше жағдайлар департаментінің өкілдері хабарлады. Медеу шатқалындағы өрт 7 мамыр күні басталған. Горельник сайына өрт қасақана қойылған деген болжам бар. Қазір полиция 2 күдіктіні іздестіріп жатыр. Осы өрт кезінде бір өрт сөндіруші опат болып, біреуі қолын жарақаттаған. Қазір 50-ден астам маман отпен арпалысып жатыр.